Жалпы тәуіп деген сөз осы қай жерден алынған, қайдан шыққан сөз? Негізін қарап көретін болсаңыз, араб тіліндегі табиб, яғни дәрігер деген сөзден шығады. Негізгі мағынасы он дәрігер, яғни адамды емдеуші. Егер сол тілдік мағынасын алатын болсақ, ауруханадағы дәрігер де, басқа да адамдардың бәрі де сол тәуіп деп аталып жатады. Ал бірақ бізде қазір терминде, адамдардың ұғымында тәуіп деген тек қана сол шариғатқа қайшы жолмен адамдарды емдейтін адамдарға айтылып жатады бұл сөз. Қазіргі таңда біздің қоғамда көптеген адамдар бір ауруға ұшыраса, немесе бір қиын жағдайға тап болса, бірінші болып көріпкелге, сәуегейге, балшыға, сол сияқты солардың ізімен жүрген, солардың ісін істеп жүрген адамдарға жүгіріп барып жатады. Негізі мұсылман адам бірінші Алла субханала тағалаға бет бұрып, мешітке барып, Алла субханала тағаладан жәрдем сұрауы керек. Бұл мұсылман адамға лайық іс. Ал өкінішке орай көптеген мұсылман бауырларымыз діннен ұзақтығының себебімен, білместікпен осындай қатерліктерге барып жатады. Ал енді оларға барып, немесе олардан ем сұрап, олардың алдына барып емделуге қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде айтады: "Ман ата арифан фасаалаху фасаддақаху лам туқбал лаху салатун 40 яуман." Яғни кімде-кім бір көріпкелге баратын болса, одан бір нәрсені сұрайтын болса, және соны растайтын болса, оның 40 күн намазы қабыл болмайды деді. Және тағы бір екінші бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: "Ман ата кахинан ау аррафан фақад ашрака бима унзила ала Мухаммад", немесе фақад кафара бима унзила ала Мухаммад. Кімде-кім палшыға немесе көріпкелге баратын болса, ол адам пайғамбарымызға түскен нәрсеге күфірлік келтіріпті дейді. Мұхаммедке түскен нәрсе күфірлік етіпті дейді. Яғни ол адам Құранға күфірлік етіпті дейді. Сол үшін де оларға барып, олардан солар арқылы ем іздеу, бұл шариғатымызда қатаң тыйым салынған іс. Неге? Себебі олардың өздері Алла субханала тағаланың қарғысына ұшыраған, Алла субханала тағаланың разы болмайтын жолында жүрген адамдар. Ол адамдарға барып, олар арқылы ем іздеу, солар арқылы шипа табуға әрекет жасау, бұл әлбетте бұл да ширк болып есептеледі. Егер емдеп атқан емші мен тауып беріп жатырмын емді десе, онда сізді жетектеген ол басқа зат. Немесе өзі емдеп жатыр, бірақ бұл емді маған бір бабам келіп тұр, атам келіп тұр десе, ол да қате пікір болады. Өйткені оны қайдан алдық? Мына Джин сүресінің тәфсірінде, Ибн Құртубида да келеді аздап бұл әңгіме, Имам Табарида да келеді. Дәл осы емшілік жайындағы әңгіме Ибн Касирда да келеді. Оның барлығы бір жобалас әңгіме айтады. Кезінде палшылар жындар менен жұмыс жасайтын дейді. Ал жындар палшыларды өзіне бағындыратын. Сол әңгімелердің біреуі Джин сүресінің аятында келеді. Жындардың әңгімесі келеді. Біз дейді, бір үлкен жапан далада мекен дейтінбіз. Адамдар өтіп баратса түсіне атасы болып кіретінбіз дейді. Қараңыз. Түсіне атасы болып кіретінбіз. Сөйтіп қорқытатынбыз. Ол кісі бізге қой немесе бір нәрсесін сойып кетеді, біз оны тыныш қоя беретінбіз дейді. Бұл осылай пайғамбардан айтылған сөздер, бауырлар. Қазіргі кездегі кейбіреулердің ісіне ұқсайды, дұрыс па? Маған аталарым айтып тұр, қара тауық сойсын. Көк қойдың басын алып келіп қақ, өкпесімен қағу керек, терісіне орап қойып қандау керек дейді. Сонда барып кетеді дейді. Бұл әңгіме дәл Құран-ы Кәрімнің тәфсіріндегі ұлы тәфсірші ғалымдардың көрсетіп берген хадис, көрсетіп берген сөздерінен дәл кеп тұр. Бұл адасу болады, бауырлар. Оны мен өзімнің қалтымнан тауып отқан жоқпын. Құдай сақтасын, мен медицинский бітірген емеспін. Оны талдайтындай. Дін шариғаты бойынша жынменен
араласып емдеу ислам шариғатында тыйым салынады. Өйткені ол бірінші орында адамды сенім мәселесінде адастыруға алып барады. Ең бірінші орында Құдайға емес, басқа нәрсеге сенімге апарады. Өйткені көмес нәрсе болғаннан кейін Құдай арқылы ғана істей аласыз, Аллахқа тапсыра аласыз. Көмес нәрсені көмес бір нәрсеге тапсыруға болмайды. Яғни жынға істі тапсыруға болмайды. Қайдан білесіз, ол сізді алдай ма, арбай ма? Қандай мәселе менен сіз оған кепілдік бере аласыз? Тарихтағы енді бастан өткен, үлкен көпшіліктің бастан өткен әңгімені айтсақ, сондай жынменен айналысқандардың ұрпағын қараңыздар. Ұрпағын қараңыз. Не сол ұрпақтан бірде-бір ер перзент қалмайды? Немесе сол адам ұрпақсыз өтеді өзі? Немесе өмірінің аяғында жынды болып қалған болады? Ең болмағаны өзі бар, бала-шағасы бар болғанда, бала-шағалары, немерелер жынды болып өтеді. Жынды болады, кәдімгі жынды болады. Оған жаңағы тәуіп немесе сонда емші сымақтарға барса, алар айтады, саған әруақ қонған екен, сен әруақ ұста дейді. Сен бата ал дейді. Сөйтіп ақмата жайып береді. Немесе жаңа тағы да бір кітабын, бір нәрсе дұғаларын үйретеді. Ол соны істесе емделеді дейді. Енді мақыл сол емделді ма десек, қайтадан тарихқа көрейікші, мақыл ұзаққа емес, көргенімізді, өмірден көргеніңізді алсаңыз, дәл солай батасын алып, сосын адамдарды, емдеген адамдарды көрейікші десеңіз, одан сайын құтырып жынды болып кеткен, белгілі бір уақытқа ғана басылады да, қайтадан дәл сол ауруына түсе кеткен. Болды. Одан айығып, түп-түзу болып кеткен 100 адамның біреуі шығар, 99-ы жынды болып кетеді қайтадан. Яғни бұл ақыл менен де емдеуге келмейтін зат, біліңіздер. Исламда сол үшін әруақ мәселесіне көңіл бөліңіздер. Яғни менің бабам кеп тұр, атам кеп тұр десе, ол дәл сол болады ма, жоқ па? Сол мекен, сол емес пекен, бауырлар? Оны ұстап көрген жоқсыз ғой. Ал Құран кәрім тәфсірлерінде айтылуы бойынша көбінесе солардың суретімен жындар келеді дейді. Жындар келеді дейді. Енді исламдағы осындай бір тылсым күштегі емдеу мәселелеріндегі палашу, көріпкелділік, болашақты айту, өткен шақты айту қандай арам болса, дәл солайша мен ата-бабам айтып тұр, сенің мына жерің ауырып тұр деп айту да арам болады, біліңіздер. Шын айтса да, тауып айтып тұрса да, біліңіздер. Өйткені ол көмес нәрсемен айтып тұр. Өзінің тәжірибесімен, немесе өзінің анау тамыр ұстап, үйреніп, ұстаздан бұлай алып келатқан білімімен емес, не өзінің түнімен күнімен оқып жазған кітаптарынан емес, бәлки ұйықтап тұрды, төбесінен біреу қойып қалды да емдей берді, емдеп кетті дейді. Жындар біздің өмірге өте көп араласқан, бауырлар.